Бүгін сағат таңғы 8:10-дағы статистика бойынша қазақстандықтардың саны 20 миллион адамды құрады. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше соңғы 30 жылда елімізде халық 22,3%-ға өскен. Мәселен, 1991 жылы Қазақстанның халық саны 16,4 миллион адамды құрады. Тәуелсіздік жылдарында ел халқы 22,3%-ға өсіп отыр. Бала туудың ең жоғары көрсеткіші 2021 жылы тіркеліп, 446 мың баланы құрады. Жалпы өлім жітім 1991 жыл мен 2022 жылды салыстырғанда 6,8 есеге төмендеді. Ал сәбилер шетінеуінің коэффициенті 3,5 есеге азайған. 2022 жылы туудың жалпы коэффициенті бір әйелге 3 баланы құрады. Отыр. Сондай-ақ, былтыр халықтың өмір сүру ұзақтығы 74 жылды құраса, олардың арасында ерлер 7 жылға, әйелдерде 6 жылға өсті.